Одан кейін не? Әл-Калам, Алла Тағала сөйлеуші, сөйлейді. Біз де сөйлейміз. Бірақ біздің сөйлеуіміз Алланікіндей емес. Алла сөйлейді, біз сияқты тілмен, жақпен емес. Алла Тағала не? Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы ағамыз айтады, Алла Тағала сөйлейді, біз сияқты жақпен, тілмен, ырғақпен емес дейді. Ал біз сөйлейміз, немен сөйлейміз? Бір тілде сөйлейміз. Не қазақ тілінде, не ағылшын тілінде, не орыс тілінде сөйлеп жатсың ғой. Тілмен сөйлейсің, жақпен сөйлейсің, дыбыс шығарасың аузыңыздан да. Біз осы тілге мұқтажбыз. Абдулқадыр Джилани деген үлкен ғалым өткен. Алла рахматын алсын. Тіпті ол кісіні осы үмбеттің әулиелерінің бірі деп есептейді. Абдулқадыр Джиланиді. Сол ғалым түнде мәселе қарап отырса, есігін қағыпты біреу. Барып кімсің десе, Абдулқадыр Джилани, мен сенің құдайың болам. Бүгіннен бастап намаз оқымай-ақ қой, білгеніңді қыл, мен сені кешірдім деген сөздер айтып жатыр ар жағында дейді. Есіктің ар жағында тұр ғой енді, бұл мына тұр үйінде. Сол кезде Абдулқадыр Джилани соңына шейін тыңдап тұрмай, аузу биллахи минаш шайтанир ражим, я адулла деген. Ей, Алланың дұшпаны болған шайтан, мен сенен Алладан пана тілеймін деген сөздер айтқанда, сол кезде қатты бір ащы дауыс шығып дейді. Барып ақырында мен алыстап кетті дейді. Келесі күн дәрісте отырған кезде шәкірттеріне айтып берді, ұстаз түнде не болғанын. Сол кезде шәкірттері сұрады, ұстаз, оны қалай біліп қойдыңыз Алла емес екен? Бізге де сондай келіп тұрса ажыратып алайық бізді. Ой, жақсы болды ғой деп, бауырлар, есігін біреу қақса өйтіп тұрмаңыздар. Сол кезде ұстаз айтты, мен оның шайтан екенін мынадан біліп қойдым деді. Ол біздің тілімізде сөйледі дейді. Яғни қазақ тілінде сөйледі деген сияқты. Ал Алла Тағала қазақ тілінде, ағылшын тілінде, араб тілінде сөйлемейді. Алла Тағала сөйлейді, өзінің мутакаллим, сөйлеуші деген не? Сипатымен сөйлейді. Калламаллаху Муса таклима деген аят бар Құранда. Муса алейхиссаламды Алла Тағала сөйлетті. Сөйледі, ол Алламен тілдесті. Алламен тіке тілдескен Муса алейхиссалам ғана. Ортада ешқандай періште болмастан тіке тілдескен ол Муса. Енді осы аяттың тәпсірінде ғұламалар бір ауыздан келіскен, Ахлу сунна уа жамаат ғұламалары, Муса алейхиссалам ол Бәни Исраил қауымына пайғамбар болып жіберілген. Яғни еврей. Ол кісі еврей тілінде сөйлескен жоқ Алламен дейді. Алла субхана ва тағала өзінің сөйлеуші деген сипатымен Мусаны сөйлетті деді. Муса алейхиссаламды Алланың сөйлеуші сипатымен сөйледі.